Вокзалда жүк тасушы болса да, күй сандықты көсілте тартқан Бақтияр. Кеттің ұмытып, мәңгі ұмытып. Ауылға келсем, «Бақтияр, сен интернетте жүрсің ғой» дей ма, бірдеңке дейді. Лонгбордпен 800 шақырымды жалғыз жүріп өткен Динара. Шетелде осылай істесең, тегін алып кетеді. Мен де осылай Қазақстанды байқап көрейін деп осылай істедім. Тиктоктың трендіне тұрақтаған гитарист Бақтияр бүгінгі таныссыз танылғандардың 30-шы шығарылымда. Кешегі сұлу қарындас, бүгін келіншек. Қандай мынау киім? Тфәй, тфәй, кім тігіп берді? Ауылдағы достарымнан сұраған киімдерім ғой. Жаңа маусым сәрсенбі күні КТК-да.